Екінші дәрісіміз сөздік қорды дамыту әдістемесі бойынша біз негізгі мынандай мәселелерді қарастырамыз. Сөздік қорды дамытудың мазмұны, сөздік қорды дамытудың міндеттері, сөздік қорды дамытудың әдістері, олардың ерекшеліктері және сөздік қорды дамытудың тәсілдері. Яғни осы сұрақтар төңірегінде қазір мәселелер бойынша біз баланың сөздік қоры дегеніміз не? Яғни сөздік қор бұл тілдің лексикологиялық саласының бір мәселесі. Баланың жаңағы сөздік қоры сөздерден құралатыны белгілі. Сондықтан да сөз мағынасы туралы лексикология ғылымының деректеріне назар аударамыз. Тілдегі сөз атаулының жиынтығын тіл білімінде лексика немесе сөздік құрам дейді. Балабақшадағы балалардың сөздігі тілдің лексикасының бір бөлігі ғана. Сөздердің мағынасын, оның лексикадан алатын орнын, қолданылу қабілетін, қарым-қатынаста атқаратын қызметін, стильдік ерекшелігін тексеретін ғылым лексикология деп аталады. Тілдің лексикасының қаншалықты байығанын, жетілгенін сөздік құрамындағы сөздердің санымен де, мән мағынасымен де өлшенеді. Демек, балабақшада балалардың сөздік қорының да балалар меңгерген сөздердің санымен де, мән мағынасымен де өлшенеді екен. Баланың сөздік қорындағы сөздердің сан жағынан да, сапа жағынан да артуын көреміз. Яғни, оның қоршаған ортаның кеңеюі, оның психикалық қабілеттерінің жетілдіруімен болады. Ғалымдардың пікірлерін негізге ала отырып, оның сөздік қорындағы сөздердің бала психикасына әсер етуі және сөздік қорындағы сөздерді қолдана білу ерекшеліктерін мынандай кезеңдерге бөлуге болады. Яғни, алғашқы кезең балалардың сөздік қорындағы алғашқы сөздің пайда болуы және сол сөзді айтқан кезі. Бұл кезеңде сөздер баланың психикалық дамуына, яғни мінезі, оның қабілеті тағы басқаларына байланысты. Баланың алғашқы сөздері көбінесе туыстық атаулар және күнделікті жиі ұшырасатын негізде болады. Мысалы, ана, аға, ата, тағы сол сияқты. Бұл кезеңде балалар сөздің мағынасын анық түсіне бермей, тек үлкендерге еліктеу негізінде қайталап отырады. Бала бір сөзбен бір түрлі мәселелерді, адамдарды, заттарды, құбылыстарды тағы басқа біріктіріп, оларды тек қана бір атаумен ғана атайды. Мұндай жаңағы атаулардағы психикалық еңбектерде бұларды шартты рефлектор деп атайтынын білесіздер. Бала алдымен таңба мағынаның ішкі байланысын түсінбей, тек сөз бен зат арасындағы сыртқы байланысын меңгереді. Және бұл шартты рефлекстің заңымен жүреді. Мұнда бала психикасына әсер етуші екі фактор болады. Яғни ол біріншісі сөздің дыбыстық жағы, зат. Демек, бұл кезеңде бала сөздің мағынасын түсінбей, оны үлкендерге еліктеуден туған сөздер арқылы ғана бірнеше заттарды біріктіріп атайды екен. Келесі екінші кезеңінде баланың сөздік қорындағы сөздердің ондағы күнделікті өміріне байланысты берілуі қажет. Яғни сөздер арқылы бала тұтастай бір сөйлемді немесе бір сөзбен көп ұғымдарды бере алады. Бірақ алғашқы кезеңдегі баланың бір сөзбен бірнеше ұқсас емес заттарды, құбылыстарды тағы басқа біріктіруінен өзгеше. Бұл кезеңде балалар өздерінде таныш жағдайларға қарай сөздерді жалпылаушылық қызметте қолдана алады. Келесі үшінші кезеңінде сөздік қорға зат есімдердің, сын есімдердің, етістіктердің қосылып жай сөйлем құрай алу кезеңі. Яғни бұл кезеңде балалар ойын, сөз сөйлемдер, сөзге еліктеу, сөздермен емес жай сөйлемдер құрастыра алу қабілеттерімен ерекшеленеді. Төртінші кезеңде балалардың мектепке дейінгі кезеңі. Бұл кезеңде балалардың сөздік қорының барлық сөз таптары кездеседі. Ғалымдардың зерттеу еңбектерінің нәтижелеріне сүйенсек, мектепке дейінгі балалар тілін, бүкіл фонетикалық ерекшеліктерін меңгереді. Дыбыстардың варианттылығымен бірге тілдің грамматикалық құрылысында меңгере алады екен. Бұл кезеңде балалардың сөздік қоры белсенді түрде дамиды. Бұл балалардың түрлі ақпараттық құралдармен, яғни радио, теледидар, тағы басқалар күнделікті қатынаста болуымен
қатар үлкендермен, құрбыларымен сөйлесу арқылы дамиды екен. Бесінші кезеңінде балалардың мектептегі кезеңі дейміз. Яғни мектепте балалардың сөздік қорының молаюы жүйелі қадағалау, яғни оқыту арқылы жоспарлы түрде жүзеге асады. Балабақшадағы сөздік жұмысы балаларға жаңа сөздер үйрету арқылы олардың активті сөздік қорын толықтыру деген сөз. Әрине, балалардан сөздік қорын дамыту, оларды айнала қоршаған ортамен таныстырумен қатар жүреді. Яғни сөз ұғымды, түсінікті білдіретін негізгі лексикалық единица дейміз. Әрбір сөздің өзіндік мағынасы, дыбыстық таңбасы, морфологиялық құрылысы болады. Мектеп жасына дейінгі балалардың сөздік қорын дамытуда сөздің осындай құндылықтары, ерекшеліктері ескерілері тиіс. Өйткені жас өскен сайын балада заттар, құбылыстар туралы ұғым кеңейіп, тілі мен ойлауы күрделене түседі. Жеке сөздерді, сөз тіркестерін, сөйлемдерді қатесіз айта бастайды. Мектеп жасына дейінгі балаларда балалардың сөздік қорын байытуда сөз мағынасын жете түсіндіріп, оны балалар күнделікті өмірде пайдалану үшін жаттығулар жүйесі жасалады. Бұл үшін мектепке дейінгі ұйымдарда балаларға қанша сөз беру керек, қандай жаттығулар жүйесімен қандай әдістер қолдану керек деген сұрақтарға жауап беру, баланың жас ерекшеліктерін, психикалық қабілеттерін, сана сезімдерін ескере отырып, сөздік қорын молайту, балаларға лексикалық минимум беру арқылы шешіледі. Адамдар күнделікті өмірде, қызметінде тілдегі сөз атаулыны бірдей дәрежеде қолдана бермейді. Олардың қолданылу қабілеті әртүрлі. Осымен байланысты тілде белгілі бір активті және пассивті сөздік топтар болады. Активті сөздер дегеніміз бала күнделікті өмірде қолданатын және оны көріп жүрген, өмірде қолданып жүрген, мағынасын түсінетін сөздер тобы жатады. Мысалға біз күнделікті осы көріп жүрген, мысалы ауылдық жерге барса жайлауды көреді, атты көреді, соның бәрін мысалы бала көреді, оны біледі дейміз. Ал пассивті сөздерде бала мағынасын түсінеді, бірақ өмірде қолданбайтын сөздер. Мысалға біз ақжайма деген сөзді алатын болсақ, ақжайма бұл жаңағы бала оның төсеніш екен. Біз көп адамдар жаңа төсенішті простыня дейміз. Ал оны біз бала мағынасын түсініп тұр, бірақ ақжайма екенін білмейді. Сол сияқты енді осындай актив-пассив сөздік қорға жаңағы толыққан балаларда, сөздік қоры молайған балалармен жұмыс жүргізгенде, тәрбиеші сөздік жұмысын жүргізу барысында басшылыққа алатын принциптер бар. Ол принциптер жаңа сөздер балаға айнала қоршаған ортамен таныстыру барысында үйретілуі керек. Екіншіден, сөздік қорын молайту психикалық процестер мен адамгершілік қабілетті дамытуға да әсер етеді. Сөздік жұмыстарда жүйелі бір ізділікпен жүргізгенде ғана нәтижелі болады. Осы принциптерді тәрбиеші жаңағы сөздік топтарын сөздерді тобына қарай жүргізген кезде басшылыққа алса, онда балада көптеген үлкен нәтижеге жетуге болады. Мектеп жасына дейінгі балалардың сөздік қорын дамытуда осы принциптердің бәрін басшылыққа ала отырып, негізгі мынандай міндеттер қарастырылады. Яғни, бірінші міндеті балалардың сөздік қорын жаңа сөздермен толықтыру. Яғни, бұл толықтыру дегеніміз топтағы балалардың жас ерекшеліктеріне қарай тіл дамыту оқу қызметтерінде бірден жаңағы 5-6 төменгі топтарда 5-6 сөзге дейін болса, ересектер тобында 8-10-12 сөзге дейін үйретілуі тиіс. Бала көрген, таныған заттарын сипаттап, салыстырып айту үшін оның сынын, сапасын білдіретін сөздерді меңгеруі тиіс. Сондай-ақ бала синоним, амоним, антоним, теңеу, эпитет сөздермен де танысу арқылы танысулары керек. Ертегі, мақал, мәтел, жұмбақ, жаңылтпаш, болжам сөздерді тыңдау арқылы тұрақты сөз тіркестерінде естіп үйренеді. Мысалы, қас қарайды, төбе шашы тік тұрды деген сияқты сөз тіркестерінде естіп үйрену керек. Сонымен балаларға үйретілетін жаңа сөздер көбінесе табы жағынан зат есім, сын есім, сан есім, етістік үстеулер де болып келеді. Екінші міндеті
баланың сөздік қорын нақтылау. Бұл міндеттің негізгі мақсаты бала тілінің стиліне, мәнерлігіне, сөз мағынасына қаншалықты түсінетіндігіне көңіл бөліп анықтау. Бұл міндетті жүзеге асыруда төмендегідей жұмыстарға көңіл бөлу керек. Яғни бірыңғай заттардың, нәрселердің атауын балаларға меңгерту. Яғни мысалы жеміс дегенде алма, алмұрт, шие, өрік, тағы басқа бәріне ортақ жалпы бір атау. Өйткені бұл ұғымға бас киім, аяқ киім, басқа да киім түрлері, тіпті жыл мезгілдеріне байланысты кездесетін киім түрлері де еніп отырады. Екіншіден, бұл міндетте балаларға жаңа сөздердің мағынасын тереңдетіп түсіндіру. Мысалы, екінші кішкентайлар жасындағы балалар мереке деген сөзді жай көңілді оқиға деп білетін болса, ересек жастағы балалар ол сөздің бүкіл халықтық мәні бар, мысалы республика күні деген сияқты түсінеді. Оның тағы үшінші несі сөздің тура және ауыспалы мағыналарына назар аудартамыз. Сонымен қатар жаңа сөздерді қайталау, яғни балаларға үйретілген жаңа сөздерді тәрбиеші ұйымдастырылған оқу қызметімен күннің екінші жартысында қайталатып, естеріне түсіріп отыру тиіс. Сонда баланың сөздік қоры молайып, актив сөздерінің саны артып отырады. Келесі міндеті сөздік қорды жандандыру. Яғни сөздік қорды жандандыруда бұл қай топта болмасын жүргізілетін негізгі күрделі жұмыс болып табылады. Өйткені балалар сөйлегенде сөздің мағынасын түсініп, орындық қолданулары қажет. Ал тәрбиеші түрлі әдіс тәсілдер арқылы балаларды сөйлегенде сөздерді тыңдай білулеріне, сөйлемдерді қатесіз құруларына бағыт сілтейді. Сонымен балалардың сөздік қорын жандандыру дегеніміз, олардың сөздік қорын мағынасын толық түсінетін сөздермен молайту және ол сөздерді күнделікті сөйлегенде пайдалануларын қамтамасыз ету. Мектеп жасына дейінгі балалардың мағыналас сөздерді, яғни синоним сөздерді көп білуі, оларды сөйлегенде сөз реңктерін ажырата білуге көмектеседі. Ал заттардың, құбылыстардың кеңістіктегі көлемін, қасиеттерін салыстыруға үйретуде қарама-қарсы мағыналары сөздерді пайдалануға болады. Яғни қарама-қарсы сөздер, антонимдерді пайдалануға болады екен. Келесі міндетіміз бала тілінің тазалығын сақтау. Бұл міндетті жүзеге асыру үшін алдымен тәрбиеші өзінің сөзі мәдениетті болу керек. Өзі таза сөйлеуі қажет. Сонда ғана тәрбиеші өз тобындағы балалар тілінің таза да түсінікті болуының жете көңіл бөле алады. Балабақшадағы сөздік жұмысының аталған міндеттері тіл дамытудың басқа да талаптарымен тығыз бірлікте жүргізіледі. Мектепке дейінгі оқыту және тәрбиелеудің үлгілік бағдарламасында әр топта жүргізілетін сөздік жұмысының мазмұны, көлемі анық көрсетілген. Мысалы, кішкентайлар жасындағы балаларда күнделікті тұрмыста жиі ұшырасатын киімдер, ыдыстар, ойыншықтар, ағаштар, өсімдіктер, тағы басқа заттардың аттарын белсенді түрде қолдана білуге үйрету және кез келген іс-әрекетке қатысуы, сондай-ақ кеңістіктегі ұғымдарды, мезгілдік, байланысты сөздерді меңгерту керектігі айтылған. Бұндан біз осы міндеттер арқылы біз жаңағы сіздерге таныс міндетті білім беру стандарты менен мектеп жасына дейінгі оқыту және тәрбиелеудің үлгілік бағдарламаларындағы осы коммуникация бөліміндегі жаңағы меңгерілетін дағдыларды жақсы қарап біліп, соны талдап үйренуіміз керек. Сонда осы міндеттерді толығымен орындап шыға аламыз. Сондай-ақ осы әр топтағы балалармен жүргізілетін сөздік жұмысының да өзіндік ерекшеліктері бар екендігін айта кеткеніміз жөн болады. Заттар мен құбылыстарды бір тұтас қабылдау арқылы жаңа сөздерді меңгерту. Келесі, заттар мен құбылыстардың қасиеттерін, сапасын, бөлшектерін білдіретін сөздерді меңгерту арқылы сөздік қорды молайта аламыз. Заттар мен құбылыстардың табиғи ерекшеліктерін сипаттайтын ұғымдарды меңгертеміз. Бұл жұмыстар
Бұл жұмыстар баланың ақыл ойымен қатар дамығанда ғана нәтижелі болады. Бағдарламадағы қоғамдық өмір құбылыстары және айналамен таныстыру тақырыптарын осы сөздік қор бойынша төмендегіше топтауға болады. Яғни тұрмыстық заттар жайында түсінік беру, қоғамдық өмірмен таныстыру, адамдар еңбегі, табиғат жөнінде алғашқы түсініктерін қалыптастыру, туған елге деген сүйіспеншілігін арттыру, тағы басқа да тақырыптар. Кейіннен осы өзіміздің соңғы шыққан стандарт негізінде берілген өзгерістерге байланысты 9 топтама тақырыптарын берілген. Сол 9 топтаманың барлығы да сөздік қорды дамытуға тікелей қатысты басты рөл атқарады. Бұл тақырыптар баланың жасы өскен сайын жаңа күрделене түседі, жас ерекшелікке байланысты. Енді осы аталған тақырыптардың жаңағы енді осы сөздік қорды дамыту әдістерінің міндеттерімен қоса біз осы әдістемені білу үшін бірнеше әдістерін қарастыруымыз керек. Осы әдістер арқылы әдістерді қолданғанда ғана біздің оқу қызметіндегі балаларға үйретілетін сөздік жұмысымыз жүйелі түрде болады. Әдістері: бірінші әдісі бақылау әдісі. Бақылау әдісі: тәрбиеші бақылауға басшылық жасағанда балалардың бір объектімен толық танысып, содан соң екіншісіне көшулеріне рұқсат береді. Бақылау барысында балалар өздеріне таныс заттар, құбылыстар атауларын естеріне түсіріп, бекітіп, жаңа сөздермен танысады. Сондықтан тәрбиеші бақылау жұмысын бастамас бұрын балаларға үйретілетін жаңа сөздерді нақтылауы тиіс. Мысалы, көше қозғалысын байқау десек, онда оң жақ, сол жақ, аялдама, көпір, гүлзар, тағы басқа сөздермен таныстыруға болады. Бақылауды іс жүзінде пайдаланумен ұштастырса, балалардың объектіге деген қызығушылығы арта түседі. Айталық, кітапханамен танысуға барғанда балаларға содан жазылып кітап алуға мүмкіндік жасау керек. Бұл әрине ересектер жасына лайықты жұмыс болып табылады. Осы белгілі бір объектімен танысуды Логинова белгілі бір үш түрге бөледі. Яғни біріншіден затпен бірінші рет танысу және сөздік қорға байланысты жаңа сөздерді үйрету. Келесі екіншісі заттың сынын, сапасын, ерекшелігін байқау, салыстыру. Сол затты пайдалану арқылы түсінікті ұғымды кеңейту. Осы аталған ұйымдастырылған оқу іс-әрекетінің жалпы міндеті бақылата отырып баланың сөздік қоры дамиды. Мектеп жасына дейінгі баланы түрлі материалдармен, яғни матамен, әйнекпен, қағаз, тері, ағаш, металл, пластмасс, тағы басқа да материалдармен таныстырады және оларды затқа айландырудың жолдарымен түсіндіреді. Сөйтіп балалар заттардың, нәрселердің неден жасалатынын, қайдан жасалатынын, кімдер жасайтындығын ажырата бастайды. Заттарды жасалған материалында белгілеріне қарап, салыстырып үйренеді. Балабақшада балалардың сөздік қорын дамытуда картинамен жұмыс жүргізгенде үлкен мәні бар. Картинамен таныстыруда балаларға бұрыннан таныс бөлігінен бастаған жөн. Яғни бұл картина арқылы бала картинаның тиімділігі, осы картинаның авторында суретін топқа бір апта қойып қою керек, баланың есінде жақсы сақталу үшін. Картина не туралы, ол картина қалай атауға болады, бұл не үшін, қандай нәрсе, неге ұқсайды деген сұрақтар арқылы картинаның осындай жетекші сұрақтар арқылы картина бойынша сипаттап айталады. Соның кейін бала сөзін жандандыруда ұсақ үлестірмелі суреттерді пайдаланған жөн, тиімді. Өйткені барлық топта балалардың сөздік қорын молайтуда, жандандыруда ойыншықтармен жұмыс жүргізуге болады. Ойыншықтармен таныстыру барысында балаларды ойната отырып, оның неден жасалғанын, көлемін, түрін, пішінін, түсін сипаттау керек. Мұндай сабақ кезінде балалар сөйлейді, жаңа сөздерді меңгертеді, әрі ойыншықтарды күтіп ұстау, жинақылық секілді қасиеттерге баулимыз. Яғни сондай қасиеттер бойында қалыптасады. Сөздік қорды дамытуда сөздік жаттығулар да кеңінен қолданылады. Мұндай жаттығулар көбінесе балаларға жоғарғы ересек жастарында өткізіледі. Мысалы, бала тіліндегі қимылдық
қимылды білдіретін сөздерді жандандыру үшін кім не істейді жаттығу кезінде балаларға емдейді, оқытады, жүргізеді, тігеді, салады, қалайды, тағы басқа да осындай сөздер арқылы айтқызып, сол бойынша сұрақтарға жауап аламыз. Мектеп жасына дейінгі бала тілінің сөздік қорын жандандыруда жұмбақтардың да мәні үлкен. Өйткені жұмбақтар табиғат көріністерін, заттар, ойыншықтардың қасиетін, сынын байқату кезінде айтқызуға болады. Кішкентайлар тобында белгілі бір затты жұмбақтатып арқылы баланың ойын шыңдап соны сөйлетсек, жоғарылаған сайын, топ жоғарылаған сайын бала өздігінен жұмбақ ойлап шығаруға дағдыланады. Содан кейін диафильмдердің де орны зор, өйткені диафильм көрсету арқылы бала қазіргі кезде бүткіл ақпараттарды интернет жүйесінен көреді. Сол бойынша диафильмдер белгілі бір ертегіні қойсақ та, соның мазмұны бойынша әңгімелеуде баланың сөздік қоры дамиды. Сөздік қорын дамиды. Балабақшадағы сөздік жұмысын жүргізуде балалар театрының түрлері де кеңінен рөл атқарады. Өйткені балалар театрының жаңағы түрлеріне байланысты біз жұмыстар жүргізгенде сол бойынша бала сол кейіпкерлерді сомдау барысында оның тілі дамиды. Енді сол сияқты сөздік қорды дамытудың әдістерімен бірге өзіндік тәсілдері де бар. Яғни сөздік қорды дамытудың тәсілдері, біріншіден бұл тәрбиешінің жаңа сөздің айтылу үлгісін беру, бұл ең негізгі тәсілге жатады. Бұны тәрбиеші жаңа дыбыстарды жаңа сөзді таза айтып үйрету керек. Екіншіден бұл дидактикалық ойындар немесе жаттығулар. Біз ол сөздік қорға байланысты дидактикалық ойындар және жаттығулар іріктеп аламыз. Сол жаттығулар мен дидактикалық ойындар арқылы баланың сөздік қорын дамытамыз. Келесі сөздік жұмысын жүргізуде жаңағы біз мысалы біз қуыршақ сәуленің туған күні десек, мысалы біз қайда болдық десек, не көрдік деген сияқты дидактикалық ойындар арқылы мысалы балалар өз ойларын толық жеткізуге, естілген жаңа сөздерін естеріне түсіруге дағдыланады. Немесе шешуін тап, ойыны кезінде тәрбиеші сипаттайтын анықтауыштарды айтады, балалар анықталған зат атауларын табады. Енді осы сөздік қорды дамыту әдістемесі бойынша дәрістің барысында біз мынандай тапсырмалар жүйесін орындауымызға болады. Яғни сөздік қорды дамытудың міндеттерін кейс-стадия әдісімен тапсырма құрастырамыз. Екінші тапсырмамыз жалпылаудың дәрежесі бойынша сөздер төмендегі кесте бойынша толтырып шығамыз. Өйткені жалпылаудың мұнда сөздік қорды дамытуда сіздер қосымша материалдан қарап ізденіп астында жаңағы толық әдебиеттер көрсетілген лекцияның төменгі жағында. Сол бойынша, сол әдебиеттерден қарап дәрежесі бойынша мына кестені толтырасыздар. Сөздік қорды дамытудың әдістерінің жаңағы біріне мнема кесте жасап келесіздер. Өткен бұның әдістері бағана бірнеше әдісін атап кеттік, соның өз қалауларыңызбен мнема кесте құрып, соны талдап келеміз. Мына берілген ресурстар бойынша осыны қолданып, біз дәрісімізді мағынасын тағы да толықтырамыз деп жүйелейміз. Осымен екінші дәрісіміз аяқталды.